Менің атым Питер Паркер. Ал ары қарай өздерің білесіңдер. Қаланы құтқардым, ғашық болдым. Қаланы қайтып құтқардым, сосын тағы құтқардым. Сонымен комиксқа ендім, атым мен хлопья шықты, әндер жинағым шықты, және мына балмұздақ. Бірақ бүкіл тема менде емес. Уже менде емес. Ана өрмекші бәле. Күніге ұшып кеп бәрін патыр-патырлатып, үстіне жауап бермейді. Сүйем сені, Майлз. Білем, әке. Білем, әке емес, мен де сені сүйем де. Пап, қойшы, а? Айт деймін. Пап, пожалуйста. Мен сені сүйем. Пап, мен де сені сүйем. Базара нет. Менің атым Майлз Моралес. Әлемдегі жалғыз өрмекші адам. Деп ойламайын ба? Супер коллайдер жайлы естідің ба? Сен ырза боласың. Бізде ұқсастық бар. Бұл мүмкін емес. Жарайды, мұрынбоқ, мені тыңда. Мына үзім сенің әлемің. Піспеген, жұмсақ, әрі жеркенішті. Ал мына дәмді үзім болса, менің әлемім. Өрмекші адам болуға әлі үйрену керек саған. Үйретсей маған? Конечно. Енді секір. Жаман емес. Боп жатыр. Енді жібер. Кәне. Қайттан. Боп жатыр. Прикинь, керемет. Тағы бір рет. Эй, өрмекшілер. Эй, сен кімсің? Мен Гвен Стейси. Мен басқа әлемнің, басқа әлемінен келдім. Ол жақта қанша өрмекші бар әлі? Салам, Джиги. Сәлем. Эй, миым ашып кетті, не кетті өзі? Мен сенің енді ашиды. Ассалаумағалейкум. Түсінікті. Біз өзіміздің әлемімізге тезірек қайту керекпіз. Бруклин қирайтын болды. Менің отбасым Бруклинда ғой. Уайымдама, Майлз. Бұл сенің қалаң емес. Бұл менікі. Егер коллайдерді құртпасам, сенің қайтатын жерің қалмай қалады ғой. Тыңда, сенің өрмекші адам болғаның. Кеттік! Ол сенің ерекшелігің. Офицер, сізді жақсы көрем. Түсінбедім. Не? Өрмекші адам әлемдер арқылы. Оңға, оңға. Тота, кері, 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 кері. Сенің әлемде жануарлар сөйлей ма? Бұтына жер қоймасын мен көріп.